Алматыда көшелерін су басып кеткен Наурызбай ауданының тұрғындары бас көтеріп жатыр. Аудалары мұз айдынына айналып, тіпті көшелеріне бір ай бұрын ғана төселген асфальттың өзі опырылып, жол ортасына түсіп кеткен. Балашаға құлап, аяқтарын сындырып, қолдарын сындырып, жамбастарын сындырып жатыр енді. Бұл қыстың басы ғана, ары қарай не болады сонда? Мына көше деген ойылып, вообще жерге түсіп кеткен ары қарай. Машинелер түсіп жатты онда. Ортасына түсіп, опырылып кеткен мына жолға осыдан бір ай бұрын ғана асфальт төселген. Ал жолдың өзі күрделі жөндеуден 2 жыл бұрын ғана өткен көрінеді. Алайда тесік үлкейген соң тұрғындар өздері қаражат жинап, 4 көлікпен құм төккен. Бірақ ол еңбектерде еш кетіп, жер астынан шыққан су жолдарын жермен жексен етіпті. Рабочылар келеді, машинамен суды анан тазалап, жолға ақтап кетеді, дұрыс емес. Енді бізге ана мынаның суы, ананың суы деген әңгіме керек емес, бізге керегі осыны бұзған адам кеп жасау керек. Енді сол. Тұрғындардың айтуынша, жарылған құбырдан аққан су осы шұңқырға жиналады екен. Және бұл жол әкімдік өкілдерінің қаламен жұмысын жалғастыратын көше көрінеді. Бірақ шенділердің жолдың қақ ортасындағы ойықты көрмей өтетіндігіне қарағанда, басқа жақпен жүруі мүмкін дейді. Ұшы қиырын таппаймыз. Екі ортада кім жетел біздер қиналып жатқан. Балдардан обал болды жұмыны машинаны. Жүріп көрсінші мына жермен әкімдердің өздері жүрсінші мына жолмен көрейін машиналарын қалай аяйды екен. Наурызбай аудандық әкімдігінің шаруашылық саласына жауапты маман дәл осы жолмен келгенін айтады. Бірақ тұрғындардың құбырдың жарылғанына бір жарым ай уақыт болды деген сөзін жоққа шығарып отыр. Бір жарым ай болған жоқ. Судың аққаны кеше түнде біз ойвели біліп бәрін неғылдық. Бүгін таңертең беріп Горвода каналдың шақырдық, судың бәрін жаптырдық. Алайда бұл жағдайдың қашан болғандығынан да хабарсыз әкімдік өкілінің бұл жауабы тұрғындарды жұбатып отырған жоқ. Өйткені шенділер бұдан бұрын да мұнда бірнеше мәрте келген еді, бірақ нақты шара қолданған жоқ деп отыр. Сондықтан бұл жолы әкімдік тағы да уәдесінде тұрмаса, онда құзырлы органға шағымданамыз дейді. Өйткені осыдан 2 жыл бұрын салынған судай жаңа жолға кеткен қомақты қаражат пен күні түні ағып жатқан судың да сұрауы бар шығар дейді. Ирина Савичанқызы, Данияр Сөпіп, Информбюро 31 арна, Алматыдан.